Bizim bağdarlamamızın yericileri bükül əlemge taralsa, bilimdiler bükül əlemde bağındırar edi. Өйткені біз білгендерге бір емес, білімі жеткенше тауар бере аламыз. Сіздермен бірге сәтті сауда бағдарламасы және де оның жүргізушісі мен Нұрлан Еспанов. Біз бастаймыз. Біздің бағдарламаға 5000 теңгеден астам ақшаға сауда жасаған сатып алушылар қатысады. Мұндай ақшаны үнемдеп қалу қандай керемет десеңізші. Және дәл осы мүмкіндікті сізге тек біздің Викторина сыйлайды. Ой бай, ассалаумағалейкум. Мінекі біздің жобаға қош келдіңіздер. Сәтті сауда, бұл енді сәтті сауда викторинасы. Енді сіздерді көреміз деп ойламап едік бұл жерде. Енді неге жүрсіңдер қосылып, жайлап? Бұл жаққа бара жатсыңдар ма? Енді балашаға мектепке барады дегенде үйде кішкентайлар бар. Сондықтан кішкене... Ой бай, келіншектерің неге келмейді? Екеуің де үйленген азаматсыңдар. Қазір таңда жүріс болды, заман өзгеріп кетті ғой енді. Қазір ер азаматтар дүкенге барып, ал әйелдер үйде тұратын заман болды ма? Менің әйелім кішкентаймен үйде отыр мысалы. А, кішкентаймен сіздікі? Біздің әйел жұмыста. Ой, қандай керемет. Жұмыста кезде бір тосын сый жасайын дедіңіздер ма? Негізі біз әдетке айналдырған нәрсе. Әдетке айналдырған нәрсе, енді сіздер ақшаны ішіңге берілеріңіз келмейді. Әрдайым өздеріңіз көріп, өздеріңіз алып, өздеріңіз әпкеп, өздеріңіз жегізу керек қоя үйгеге. Енді балашаға біз келген кезде, жұмыстан келген кезде алдымыздан күтіп алады ғой. Сол кезде қолдарына міндет түрде соқтарын беріп. Міндет түрде сонда бір қап оның бір қап күші. Сок, шоколадтары. Қандай керемет. Біздің дәстүрді білесіздер ғой, біздің дәстүр бойынша себеттен бір затты алып беріңізші кәні. Мысалға мынандай шырын. Алма шырыны. Қандай керемет, керемет, керемет. Осы затты мен сіздерге тегін берсем, қалай қарайсыздар? Осы затты да ішіндегі... Біз тек қана ақылыларға береміз. Енді өзіңіздің патша көңіліңіз біледі. Енді бізде сұрақ жауап қой, білесіздер, мынау сиқырлы кассаның қасында тұрмыз. Мынау сиқырлы касса сіздерге барлық заттарыңызға 100% жеңілдік жасайтын болады. Ендеше мен бір сөз айтам, соған синоним ойлап табасыздар, мына затты сіздерге тегін берем. Енді кішкене арзандау зат болғаннан кейін мен сіздерді көп қинамаймын негізі. Түсініп тұрмын, түсініп тұрмын. Мен де сіздерге сыйға тартқым келіп тұр. Сіздер мынау сусында берген өздеріңіз. Ендеше жұмыс. Кәсіп? Кәсіп. Тағы да. Іс десек қалай болады? Болды. Іскер десек. Болды, іскер, іс. Мінекі мынаны мен сіздерге беретін боламын. Мынау менің жанымда тұра тұрсын, іш қоймайтын ба, көздерің жететін шығар. Тұра тұрсын. Балам соғы ғой, іш пен. Мен сіздерге қысқаша ойын шарттарын түсіндіріп өтейін. 9 сұрақ біздің ойынымызда. 9 сұраққа жауап берсеңіздер, барлық затты тегін аласыздар. Мінекі мен сіздерге рұқсат етемін. Шығасыздарда кете бересіздер. Ал біздің ойынымыз бұны алып кету үшін 3 айналымнан тұрады. Бірінші айналымның 3 сұрағына жауап берсеңіздер 25% жеңілдік. Екінші айналымнан өтсеңіздер 50% жеңілдік. Ал үшінші айналымнан өтіп жатсаңыздар 100% жеңілдікке ие боласыздар. Дайынсыздар ғой ендеше. Мен сіздерге қысқаша түсіндіріп айтайын, бірінші айналым оңайлау, екінші айналым күрделі, ал үшінші айналым өте күрделі. Екінші айналымдан қашып кетсек болады ма? Екінші айналымнан мен сіздерді қашырмаймын. Ол бірінші айналымнан өткеннен 25% жеңілдік деген сіздер үшін. Мінекі өнер азаматтар үшін аз деп ойлаймын өз басым. Ендеше дайын болсаңыздар бастаймыз. Көрейік, тәуекел. Көрейік деп ойланып айттыңыздар ғой. Көреміз ба жоқ ойнаймыз ба? Ойнайық та көрейік. Ойнайсыз ба? Онда мінекі маған мына жаққа қарап тұрыңыздар менің артыма. Жасыл жанса, жасыл жанса сіздер дұрыс жауап бердіңіздер. Ал қызыл жанса, өкінішке орай мен сіздермен қоштасатын боламын. Тежегішті басып. Ал дайын болсаңыздар бірінші айналымның бірінші сұрағына өте берейік. Жердің күнді айналып өтуі қанша уақытқа созылады? А. Бір тәулік. Ә. Бір минут. Б. Бір жыл. Әрине оны барлығымыз білеміз, ол бір тәулікте. Бір тәулік қой. Айналып шығатын. Бір тәулік. Сіздер бірінші сұрақтан сүрінбей өттіңіздер енді. Бірінші сұрақта сіздер қинағым келмей тұр. Ендеше сіздер үшін бірінші айналымның екінші сұрағы. Күн жүйесіне неше планета кіреді? 9, 7, 11. Енді біз 9 деп ойлаймыз. 9. 9. Қайдан білдіңіздер оны 9 екенін? Санап шыққанбыз. Қандай өкінішті жігіттер? Тоғыз екен. Өкінішті, өкінішті жігіттер. Мен жеңілдім дейін деп тұрмын. Сіздер ойлап отырсыз, сіздер жеңіп кетті. Негізі сіздер жеңдіңіздер. 9 екен. Ал бір сұрақтан кейін сіздер 25% жеңілдікке ие боласыздар. Дайын болсаңыздар. Үшінші сұрақ. Күн жүйесіндегі ең үлкен планета. Юпитер, Плутон, Жер. Негізі
осы үшеуінің арасында Юпитер, Плутон, Жер. Мен сіздерге айтып кетейін, сіздердің сұраққа жауап берулеріңізге 45 секунд уақыт бар. 45 секундтың ішінде жауап берсеңіздер, өттіңіздер. Жауап бермесеңіздер, біз сіздермен жерден қоштасамыз отыр. Жерден Юпитер үлкенірек болды. Юпитер негізі Плутоныңыз кішірек. Меніңше Плутон кішірек. Юпитер мен Жер негізі бір арға шықтыда тұр дейді. Тәуекел күн мен айдан. Жер одан сәл кіші болуы мүмкін. Сол жақта өмір бар деп жұрттар айтып жатыр дейді. Иә, Юпитер болу керек. Сіздердің шешімдеріңіз. Юпитер. Юпитер дейді. Юпитер деп шеш. Юпитер. Дұрыс. Бір жайнама өттіңіздер. Сіздерде 25% жеңілдік бар. Сіздер рұқсат етсеңіздер, сіздердің келісімдеріңізбен екінші айналымға өтеміз, бірақ екінші айналым сіздер үшін өте күрделі. Түсінікті. Екінші айналымның сіздерге кішкене қысқаша тәртібін түсіндіріп айтайын. Екінші айналымда сіздер тақырып таңдайсыздар. Сол тақырыптар легі бойынша мен сіздерге сұрақ қоятын боламын. Тек қана ауытқымаймыз, сол тақырыптағы сұрақтарға жауап беретін боламыз. Келісесіздер ма? Әрине. Келісесіздер ғой? Келісеміз. Мен оқи берейін бір, рұқсат бересіздер ма? Оқи беріңіз. Жануарлар, азық-түлік, өсімдіктер. Өсімдіктер. Дайын болсаңыздар кеттік ендеше. Орта ғасырлық жауынгерлер садақ пен қылыштан қорғану үшін қандай өсімдікті кеуде тұсына тағып жүрген? А. Бұршақ. Ә. Жаңғақ. Б. Сарымсақ. Енді бұршақ тағып жүрмен жүрені мойында. Неге? Сіздердің шешімдеріңіз, айтыңыздаршы, 45 секунд уақыт өтіп бара жатыр. Енді болыңыздар енді. Негізі қатты ойланып қалдыңыздар. Мен ойымша сарымсақ сияқты. Сарымсақ, сарымсақ, сарымсақ. Дұрыс жауап. Сарымсақ, мен сіздерді құттықтаймын. Дұрыс жауап беріңіздер. Американың келуі керек. Ал екінші сұраққа өтейік. Дәл осылай жоғарғы шенеуніктерді ежелгі Қытай қолбасшыларын атайды. Сонымен қатар бұл аталған елден тараған тәтті жеміс. Лимон, мандарин, груша. Ежелгі Қытайдан ба? Иә, қолбасшыларды атайды екен де дәл осылай. Мандарин шығар. Неге мандарин? Мандарин деп. Сенде тарихты жақсы білесіңдер ма өздерің? Иә. Енді сіздердің жауаптарыңыз. Енді груша емес. Мандарин деп ойлаймын. Неге груша емес? Груша емес. Неге груша емес? Бірінші мен екінші. Лимон мен мандарин келуі мүмкін. Лимон мен мандарин. Ол енді цитрус қой. Ол қышқыл. Қышқыл. Лимон қышқыл. Неге лайм? Лаймды қосып жібергенде лайм дейтін беңдер енді барлығы цитрус болып кетеді. Кәдімгі айтыңыздар енді сіздердің жауап. Мандаринге тоқтайсыңдар. Мандаринге тоқтайсыңдар ма? Мандарин. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Мінекей, тағы да бір сұрақ қалды. Бір сұрақтан өтсеңіздер, сіздерде 50% жеңілдік бар деп есептей беріңіздер. Куала тек осы өсімдіктің жемісімен қоректеніп, күніне 1 килограммға жуық көкөніс жейді екен. Өсімдікті атаңыз. Эвкалипт, жалбыз, жусан. Маған сенсең, мен бұны телевизордан көргем. Дәл осы куала эвкалипт талдарында ары бері секіріп жүріп, соның жемісін жейді екен. Енді сіздердің шешімдеріңіз. Эвкалипт, эвкалипт. Эвкалипт. Эвкалипт, эвкалипт. Дұрыс шоу. Мінекі екінші айналымнан өттіңіздер. Балапанды пайдалы. Құттықтаймын. Сіздер рұқсат етсеңіздер, үшінші айналымға өтіп кетсек тоқтамастан. Өтейік әрине. Үшінші айналым. Сіздер үшін. Бірінші Петрдің өзі алып келген. Азық түлікке біздің бая христиандарымыз жаратпай тастап, оның гүлін ақсүйектер жаңалдегі өздеріне тағып, мода ретінде. Көптеген азаматтар оны түсінбей, гүлін жеген ғой. Сөйтіп бір екі азамат енді қатты ауырып қалған екен, оны жарамсыз қып шығарған. Ал қазіргі таңда ол біздің дастарханымызда күнделікті кездесіп тұрады. Пияз, картоп, қызанақтар. Біз күнде жеп жүрміз оны негізі. Мынау енді күнде жегенде тамақтың ішіне жәнде қосып қойса өте мен түсініп тұрмын. Яғни ол нанның орнына жүреді, мен қателеспесем. Егер нан жоқ болған жағдайда картопты қайнатып немесе қуырып жейтін болсаң нанның күшін береді дейді. Шоқтың астына олай да болады. Жоқ, егер күнделікті болатын болса, енді мен мысалы пиязды күнделік жемеймін. Мен күнделікті картопты жеймін, мәселен фриін жейміз. Алтынбексен ұрысайын деп тұрған сияқтысың ғой негізі. Сен мен ұрысқамай тұр. Болат, сен келісесің бе картоп дегенге? Келісеміз. Болат, сен білмейсің ау деп сен әндемей басқа жаққа қарап тұрсың ғой алаңдап. Сіздердің жауаптарыңыз дұрыс. Картоп. Ой, рахмет десең. Өсімдік мүлдем кездеспейтін жалғыз континентті атаңыз. Африка, Антарктида, Арктика. Африкада не бар, не өсімдік бар? Айтшы мысалы. Африкада. Африкада да жоқ қой ешқандай өсімдік, қай? Неге жоқ?
Жетін шөп таппай өліп қалатыр ғой, бәрі көріп отырсыздар ғой. Африкада бар, жетін шөп бар, құрлықтары бар. Біз Африкада өсіміз. Антарктидада да мұз, Арктикада да мұз. 45 секунд уақыттарыңыз өтіп бара жатыр. Тез тез жауап берсеңіздер. Мен өзім ойлаймын, Арктика суық деп ойлаймын. Антарктидада қарадым. Көрек, көрек, сол. Не? Мен алтын мекке келсем ғой енді. Келесіздер ма? Арктика ғой сіздердің ойларыңыз. Арктика. Қандай керемет. Құрметті достар. Қоштасасыз. Құрметті достар, менің көңілімнен біліп қойдыңыздар ғой деймін шамасы. Сіздер енді дұрыс жауап бере алмадыңыздар. Негізі Антарктида. Антарктида. Иә, слой мұз. Тек қана ояқта өмір сүру үшін сен немесе ағаю болуың керек, немесе ажағын айтпай ақ қой. Ендеше сіздер енді үшінші айналымның ең соңғы сұрағында жеңіліске ұшырадыңыздар. Мейлі. Ай, қандай керемет. Өкінішке орай мен сіздерді жалпы жібергім келмей тұр. Алтынбек, Болат, мынау сіздер керемет ойнадыңыздар. Сіздер білгір екенсіздер. Мынау енді үшінші айналымның тек қана бір ақ сұрағына жауап бере алмай қалдыңыздар. Бір сұраққа жауап бергендеріңізде 100% жеңілдікпен қайтатын едіңіздер. Енді ештеңке жоқ, өздерің келдіңдер ғой. Пингвиндер болып. Мынау енді үйге барғанда, үйге барғанда әйелдеріңізге айтпай ақ қойыңыздар енді. Бірақ оның өзі қуаныш, сіздерге 50% жеңілдік. Мен 50% жеңілдік. Мінекі. Мынау біздің бағдарламаның атынан сіздерге. Сіздерге. Ой, рахмет. Енді мен сіздермен қоштасамын. Келесі бағдарламада жүздескенше. Рахмет. Сау. Саламатты болыңыздар. Жақсы. Жолдарыңыз болсын. Сәттілік. Арктика сізге де. Холодно. Пингвиндер Арктика. Неге суық қой? Арктика деп сен пингвиндер деп ойымызды бұздың да. Бірақ суық ол жақ. Ол жақта суық қой бірақ. Яғни өсімдік ол жақта көбірек, Антарктидаға қарағанда. Жалпы қапа емеспіз. Жоқ, керемет. Бағыттарыңызға сәттілік тілейміз. Ойнаңыздар, ұтыңыздар. Сауда жасап тұрыңыздар, кел. Біз сияқты. Ал жігіттер, ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Қалайсыздар? Өзіңіз қалайсыз? Біздің викторинаға қош келдіңіздер дегіміз келеді. Оқыңыздаршы викторинаның атын. Сәтті сауда. Сәтті сауда. Ендеше сәтті сауда деген сияқтысыздар ғой, сіздердің заттарыңыз жүде көп қой. Тойға бара жатырсыздар ма, не мынау? Ірі-ірі заттар ғой. Ірі-ірі заттар ғой. Қай жаққа барасыздар өздеріңіз? Қарындасымыздың туған күні. Қарындасымыздың туған күні. Ой, қандай керемет. Енді біздің сиқырлы кассамызға келіп қалған екенсіздер. Мынау ойынның шарттарымен түсіндірместен бұрын, мынау себеттен біздің дәстүріміз бойынша, біздің салтымыз бойынша бір зат алып беріңізші. Мына баланың ойыншығы. Енді 5 жастағы бала енді ойын баласы ғой. Мына затты сәтін салса мен сізге тегін берейін деп тұрмын негізі. Мен бір сөз айтам, соған сіздер синоним ойлап тапсаңыздар болды. Әшекей. Сырға. Сырға. Алқабы енді шашбау. Шашбау. Сақина. Сақина. Рахмет. Рахмет. Дәл осы жерде тоқтайық. Сіздер керемет теңеу айттыңыздар. Мынау менің жанымда тұрады. Сіздер ұтылсаңыздар да мына затты мен беріп жіберемін. Оған мен уәде беремін. Біздің бағдарламаның атынан, жалпы біздің ұжымның атынан сіздерге осын беріп жіберетін боламын. Ендеше нақ тұрмыз, ойнаймыз ба? Бастайық біз. Қоспайсыздар ғой. Ойнайсыздар ғой. Бастайық. Ақылдарыңыз қалай өзі? Мектепте жақсы оқығансыздар ма? Орташа ғой енді. Ай, орташа. Қандай мойындағанды жақсы көремін өз басым. Шарттар былай. 9 сұрақ, 9 сұраққа жауап берсеңіздер 100% жеңілдік бар. 3 айналымнан тұрады, 3-3 сұрақта. Бірінші айналымнан өттіңіз 25% жеңілдік. Екінші айналымнан өтесіз 50% жеңілдік. Үшінші айналымнан өттіңіздер 100% жеңілдікке ие боласыздар. 100% жеңілдікке ие боласыздар. Мына затты сіздер жайдан жай алып кетуге мүмкіндіктеріңіз бар. Келісесіздер ғой? Қандай мүмкіндік? Бірақ түсіндіріп айтайын, бірінші айналым оңайлау, екінші айналым күрделі, үшінші айналым тіпті күрделі. Енші дайын болсаңыздар? Көрейген, күш салып көрейген. Бірінші айналым бөтек, бірінші айналымның бірінші сұрағы мынандай екен. Ұлы Отан соғысында Ленинградта қоршауда болғанда ленинградтықтар өренім менің деп өлең жазған кім? Кенен Әзірбаев, Жамбыл Жабаев, Ғабиден Мұстафин. Жамбыл Жабаев. Кітаптарын оқыды, газеттерден оқыды. Жамбыл Жабаев атамыздың өлеңі. Ұмытпасын. Керемет, керемет. Бала кезде айтқан. Сіз ұмытпаған екенсіз. Жамбыл Жабаев атамыз. Көп сайтпаша Жамбылдың жасын берсін дейді. Абайдың басын берсін деп жатады. Дұрыс енді. Жамбылдың жасын берсін сіздерге. Осы мінекей Жамбыл атамыз тауып қойдыңыздар. Мен сіздерге рахметімді айтамын. Бірінші айналымның екінші сұрағына өтейік. Ұлы Отан соғысында жеңіс туын тіккен батырды атаңыз. Бауыржан Момышұлы, Рахымжан Қошқарбаев,
Қарақозы Әбді Әлиев. Рахымжан Қошқарбаев. Енді оны бүкіл қазақ білетін шығар деп ойлаймын. Бүкіл қазақ білгенде, бірінші тіккен жалауды білесіздер ма? Теберек қып жетіп алған екен. Біраз жылдар енді Рахымжан Қошқарбаевты мойындамай жүрді. Кейіннен барлығы дәлелдеді Рахымжан Қошқарбаевтың тіккенін. Енді білесіздер, енді өзіміздің атамыз. Сіздер енді дұрыс өттіңіздер. Екінші сұрақтарыңыз жауабы. Екінші сұрақтың жауабы дұрыс. Рахымжан Қошқарбаев атамыз. Тұтасаңыздар болады, сіздер қуанбайды екенсіздер. Іштей қуанамыз біз. Сіз енді Джим Керриден алмайды екенсіз. Мінекей, актер Джим Керриден алмайды екенсіз. Ендеше үшінші сұраққа өтейік. Алғаш химиялық кестені құрастырған ғалым Дмитрий Менделеев, Александр Бутлеров, Антуан Лоран. Дмитрий Менделеев. Менделеев. Сіздер 100% сендесіздер ма Менделеев? Сен формуланы, химияның бүкіл формуласын қастап беріп кеткен Менделеев. Неге Лоран емес? Енді ол жағын оқыған жоқпыз енді. Біз оқыған кезде Менделеевтің таблицасымен ғана оқыдық. Өзі 42 таблица ма, солай болатын енді. Ұмытпасақ, сол Менделеевтің таблицасы бойынша жұмыс істейтінбіз. Мақұл, сіздердің жауаптарыңыз дұрыс. Дмитрий Менделеев. Мен сіздерді құттықтаймын. Екінші сұраққа дұрыс жауап бердіңіздер. Бірін-біріңізді бұлай құттықтап қойсаңыздаршы. Қуаныштымын. Өте қуаныштымыз. Неге мен екінші сұрақ деген кезде сіздер таң қалып қалмадыңыздар? Сіздер үш сұраққа жауап бердіңіздер ғой қазір. Сіздердің 25% жеңілдіктеріңіз бар. Бірінші айналымнан өттіңіздер. Құтты болсын. Екінші айналымға өтеміз, рұқсат етсеңіздер. Білесіздер, екінші айналым сіздер үшін өте күрделі болуы мүмкін. Екінші айналымға өтпестен бұрын сіздер тақырып таңдайсыздар. Тек қана сол тақырыптың төңірегінде мен сұрақтар қоятын боламын. Дайын болсаңыздар, кеттік ендеше. Саяхат, тағамдар, әдебиет. Ал сіздердің таңдауларыңыз бойынша? Әдебиет. Әдебиет. Екінші айналымның алғашқы сұрағы. Абай жолында Абай атамыздың жастық шағында қосыла алмай қалған ғашығының есімі кім? Ғашық болып қосыла алмай қалған ғашығының есімі кім? Айкерім, Тоғжан, Зере. Тоғжан. Айкерім, Тоғжан, Зере. Неге Зере емес? Зере әжесі, иә? Зере әжесі. Зере әжесі. Тоғжан ғой сіздердің шешімдеріңіз. Келісесіз ғой? Келісемін. Сіз дұрыс таптыңыз. Кешіріңіз. Сіз қосылдыңыз ғой? Қосылдым. Мінекей сөйлемей ме? Досым тапса мен қосылдым. Иә, мен сізді құттықтаймын. Екінші сұрақ. Алмас қылыш, Жанталас, Қаһар романдарынан тұратын Ілияс Есенберлиннің тарихи трилогиясы қалай аталады? Көшпенділер, Айқас, Маңғыстау майданы. Көшпенділер. Көшпенділер, Айқас, Маңғыстау майданы. Айқас. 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 Енді өкінішке орай сіздердің жауаптарыңыз дұрыс емес. Дәл осы жерден мен сіздермен қоштасамын. Сіздер керемет келдіңіздер. Сіздерде 25% жеңілдік бар деп есептеңіздер. Құттықтаймын мен сіздерді. Ал сіздер керемет келдіңіздер, керемет жауап бердіңіздер негізі. Синонимінде дұрыс таптыңыздар. Ендеше мен сіздерді құттықтаймын. 25% жеңілдік дегеннің өзі ұлан асыр мереке. Ұлан асыр той. Ендеше мына біздің бағдарламаның атынан сіздерге 25% жеңілдік. Рахмет. 25% жеңілдік. Енді уәде еткендей мынау да сіздердікі. Кештеріңіз сәтті өтсін. Сәт жоба атынан біз сіздерге тек қана сәттілік тілейміз. Рахмет. Көріскенше. Сау болыңыз, көріскенше. Ойын жақсы өтті. Мына бала кездегі біраз кітаптардың беті ашылды ғой деймін, иә? Ұмытайын деп қалыппыз, бірақ енді сонда да ойын қызық өтті. Келіңіздер, қатысыңыздар, сауда жасаңыздар. Қызықты ойын. Сәт сауда сіздерге. Ой, саламатсыздар. Сіздер баяу кіріп келе жатсыздар ғой. Ойланып келе жатсыздар ғой деймін. Ой, не екен деп. Қандай? Ұнап тұр ма сізге? Біздің декорация қарап қойыңызшы бір. Өте ұнап тұр. Мінекей. Өте ұнап тұр. Сәтті сауда. Сәтті сауда викторинасына қош келдіңіздер дегіміз келеді. Танысып қояйық. Сіздің есіміңіз? Қарлығаш. Қарлығаш ханым. Сіздің есіміңіз? Ләззат. Ләззат ханым. Қарлығаш ханым, сіз Ләззатты алып келдіңіз ғой. Иә. Ләззат енді көп оқыған ғой қазір. Заманауи жастар қатты біледі ғой қазір. Тез ойлайды. Біз сияқты емес қой бұлар енді. Иә. Тез тез ойлап бәрін біліп тұрады. Мынау енді біздің викториналық ойынымызға қош келдіңіздер деп тағы да айтқым келеді. Мен сіздерді ойынға шақырып тұрмын жалпы.
Мінекі біздің сиқырлы кассамыз. Көрдіңіздер ма сиқырлы кассамыз? Сиқырлы кассамыздың қасында мінекі Қарлығаш ханым тұрып қалған екен. Ендеше бұл кісі алыста отыр. Біздің салт дәстүр бойынша мына себеттен бір затты алып беріңізші. Сіз. Шай. Ой, қандай керемет. Шай ішкен жақсы көресіздер ма? Баяғыда үн шайын білетін бе едіңіз? 96 деп жазып қоятын, қандай керемет. 36 деп жазатын. Жоқ, мен 96 деп айтып кетсіздерді. Иә, білем ба, білмей ма деп жазтырып отқанмын ғой. 36 шай ішкен адамға ұқсайды, бірақ көрдіңіз ба енді уақыт өтіп баратыр ғой енді қазір ондай шайлар жоқ. Қандай заман. Заман. Мінекі көрдіңіздер ғой, мына шай 36 ма, 96 ма, 76 ма өз басым білмеймін, бірақ осыны мен сіздерге сыйға тартқым келіп тұр жалпы. Ол үшін не? Сұрақ жауап, мен бір сөз айтам. Сіздер соған синоним ойлап табасыздар, бұл. Мына зат сіздердікі содан. Ендеше дайын болсаңыздар кеттік бақша. Бақшада не өседі? Көп қой. Алма. Алма, өрік. Дұрыс. Дұрыс деп қабылдайықшы енді. Мынау енді кішкентай шай қабылы, мен сіздерді қинамайық қояйын. Бірақ енді мынау зат негізі сіздердікі. Сол қанатыма қояйын ба, оң қанатыма қояйын ба, мен білмей тұрмын. Жалпы мынау менің қасымда тұрады. Сіздер жеңсеңіздер де, жеңілсеңіздер де осы зат сіздер алып кетесіздер. Оған келісесіздер ғой. Келісеміз. Енді келіссеңіздер не ғып тұрмыз, ойынымызды бастайық. Мен сіздерге ойын шарттарын қысқаша түсіндіріп өтейін. Үш айналымнан тұрады, үш-үш сұрақтан болады. Жалпы 9 сұраққа жауап берсеңіздер 100% жеңілдік бар деп ойлай беріңіздер. Бірақ 100% жеңілдікті алу оңай емес. Үш айналымнан тұрады, бірінші айналымда үш сұрақ. Бірінші айналымнан өтсеңіздер 25% жеңілдік. Екінші айналымнан өтсеңіздер 50% жеңілдік. Ал 9 сұраққа жауап берсеңіздер 100% жеңілдікке ие боласыздар. Бірақ айта кетейін, әр айналымның өзіне тән қиындықтары бар. Енді білесіздер ғой, біріншісі оңайлау, екіншісі күрделі, үшіншісі тіпті күрделі болайын деп тұрсыздер. Ал дайын болсаңыздар кеттік, бірінші айналымның бірінші сұрағы сіздер үшін. Жедел жәрдем шақыру үшін қандай нөмірге хабарласу керек? 01, 03, 04. 03. 03. 03. Бірінші сұраққа керемет жауап беріңіздер, екінші сұрақ. Нумизмат деп кімді атайды? Монета жинайтын адамды, марка жинайтын адамды, құжат жинайтын адамды. Сіздердің жауаптарыңыз қандай? Құжат жинайтын адам ау деймін, менің ойымша. Бірінші монета жинайтын адам. Дұрыс мінекей, монета жинайтын адам. Дұрыс. Сіздер екінші сұраққа дұрыс жауап бердіңіздер, үшінші сұрақ сіздер үшін. Халықаралық балаларды қорғау күні. Бірінші мамыр, бірінші маусым, бірінші қаңтар. Бірінші маусым. Бірінші маусым. Бірінші маусым, сіз тек қана қайталайды екесіз. Сіз енді Қарлығаш ханымды ақылдасып айтып отырмыз ғой. Ақылдасып емес, сіздікі қайталап тұр ғой. Дұрыс қой, ол да болсын, үлкендер тыңдап тұр ғой негізі. Е, бір бастан екі бас жақсы ғой негізі, менің айтып жатқаным ғой. Енді бұл кісіге де кішкене көмектесіп жатқаным ғой. Дұрыс, бірінші маусым. Маусым. Дұрыс айттыңыздар. Мінекей сіздерде 25% жеңілдік бар. Ендеше рұқсат етсеңіздер, бірден екінші айналымға өтіп кетейікші. Екінші айналымда мынандай шарттар бар. Сіздер белгілі бір тақырып таңдайсыздар. Сол тақырыпқа байланысты мен сұрақтар қоятын боламын. Сол тақырыптың төңірегінде. Тақырып таңдаймыз ғой. Таңдаймыз. Тақырыптар легі мынандай. Фильмдер, кукла театры, шоу, балет. Қалай ойлайсың, Ләззат? Фильмдер дейік пе? Ойланып таңдаңыздар енді, иә, керем. Ойланшы. Фильмдер дейік пе? Фильмдер. Фильмдер, иә. Екінші айналымның бірінші сұрағы. Мына фильмдердің қайсына Еркін Рахшев режиссерлік еткен? Жетімдер, аңыздар кітабы, ұстаз. Ұстаз. Ұстаз, жетімдер. Қайсымен келсеміз, ұстазбен ба, жетімдермен ба? Ұстаз. Жетімдер. Жетімдер? Сіз келіспейсіз ба? Сен көрдің бе ол фильмді? Керемет. Сіз мүлдем жақсы біледі екенсіз негізі. Сіз братала, кішкентайларды сөйлеп бара жатсыз ғой мінекей. Көрдіңіз ба, үлгі алатын азаматша екенсіз. Жетімдер, дұрыс айттыңыз. Дұрыс айттыңыз, тағы да дұрыс айттыңыз. Алғаш сұраққа жауап бердіңіз, дұрыс, қабылдаймыз. Ал екінші сұрақ сіздер үшін, дайын болсаңыздар. Екінші айналымның екінші сұрағын. Қандай ақша фильмі Америка кинематографиясында миллиард доллар жинады? Титаник, Пёрл Харбор, Жағажай. Титаник, Пёрл Харбор, Жағажай. Титаник. Титаник. Режиссерін білесіз ғой кім екен? Люк Бессон. Жоқ, дұрыс айтпадыңыз. Это француз. Д-дан басталады. Д-дан. Д-д-д-д-д-д-д. Аватарды да түсірді ол кісі. Иә, білемін. Қандай күшті кинолар бар? Қадан басталады?
Д-дан басталады. Джеймс Камерон. Джеймс Камерон. Қандай керемет. Сіздер таптыңыздар. Джеймс Камерон. Ол енді өте қымбат фильмдер түсіретін біздің режиссерымыз. Енді Обамаға кіру оңай дейді ғой, оның алдына кіргеннен көрі. Мінекей көрдіңіздер, сіздер дұрыс жауап бердіңіздер. Ары қарай кеттік ендеше. Екінші айналымның үшінші сұрағы. 2012 жылы голливудтық экранизацияда Анна Каренинаның рөлін кім сомдады? Анджелина Джоли, Кира Найтли, Диана Крюгер. Кира Найтли. Қазақшаңды тауып қойдыңыз мінекей. Қандай керемет фильмдерді тауып жатсыз. Джеймс Кэмеронды киносын біліп қойдыңыз. Дұрыс жауап. Сіздер екінші айналымнан сүрінбей өтіп кеттіңіздер. Сіздермен құттықтаймын жалпы. Керемет. Құттықтай берсеңіздер болады. Бір кішкене сүйіп қойсаңызшы бетін. Үшінші айналым. Үшінші айналымға өтіп кеттіңіздер. Қандай керемет күрделі айналым бұл сіздер үшін. Сіздер үшін күрделі айналымды мен өз басым көріп тұрған жоқпын. Ендеше алғашқы сұраққа құлақ асайық. Өшпес мұра болған Қыз Жібек фильмі 1970 жылы Алматыда қай кинотеатрда тұсауы кесілді? Целинный, Сарыарқа, Алатау. Целинный, Сарыарқа, Алатау. Ләззат айтшы. Бұл кісіге қайдан білесіз, айтсаңызшы сіз. Целинный. Бұл кісі, бұл кісі. Мына кісі әлі болған жоқ әлі. Өмірде тумаған. Бұл кісі енді, иә. Мен жоқпын. Мен жоқпын. Ол тұсауы кесілген екен, мен 3 жылдан соң туғам. Ендеше дұрыс айттыңыз. А мен 8-ші оқыдым. 8-ші сыныпта оқыдым, мінекей. Көрдіңіздер ғой. Целинный. Қабылдаймыз. Дұрыс. Дұрыс жауап. Әлемдегі ең бірінші қойылым комедиясы 1895 жылы жарық көрді. Бұл қысқаметражды фильмнің ұзақтығы қандай? 59 секунд, 49 секунд, 39 секунд. 59 секунд, 49 секунд, 39 секунд. 59 секунд қойынды. Қалай өлесің, Ләззат, ол секундтарды кім санайды? 59 дей салайық. Сіздердің шешімдеріңіз 59 ғой. Негіз сіздер жақсы білесіздер, бірақ сіздер мұны қалай айтсам болады. Сіздер керемет келе жатсыздар негізі. Керемет келе жатсыздар. Сіз сияқты ақылды адамдарды кездестіру өте қиын. Бірақ енді өкінішке орай, дәл осы жерде мен сіздермен қоштасамын. Негізгі дұрыс жауап 49. Ренжімейсіздер ғой. Сіздерде 50% жеңілдік жасайын да сіздерге тағы бір нәрсе қосып берейінші. Әперіңізші ана жерден бір нәрсені. Көрдіңіздер міне, әкеңіз. Мінекей көрдіңіздер ғой. Сіздерге жеңілдік болсын, сіздің көңіліңізді аулайын мен жалпы. Мынау екеуін мен сізге сыйға тартатын боламын. Бірақ біз шарт бойынша дәл осы жерден ойын тоқтатамыз. Рахмет сіздерге. Сіздерді мен жібергім келмей тұр, сөзіңізді керек. Мен өзім таңғалдым сіздің мынау киноны білетіндігіңізге. Мен өзім сіздермен ойнауға құштар болып тұрмын. Бірақ көрдіңіздер, мен сізге айып ретінде қосып бердім. Мынау жеңілдік сіздерге. Жалпы рахмет. Алыңыздар. Рахмет. Алыңыздар. Мінекей сіздер керемет ойнадыңыздар. Мынау мен дәуреге сізге. Рахмет. Жасыңыз үлкен ғой. Мынау сізге. Рахмет. Айып етпеңіздер. Ендеше шарт бойынша сіздер жеңдіңіздер. Жұрттар келіп, бірінші айналымның бірінші сұрағына жауап бере алмай кетіп жатқандар бар. Ендеше мен сіздермен қоштаспаймын. Келесі жүздескенше. Рахмет сізге. Өте қызық болды. Рахмет. Маған қатты ұнады. Жақсы. Қатыстым. Маған да ұнады. Неге дейсіңіздер, Нұрлан Еспанов деген жігіт жақсы сұрақтарды керемет ойнап, күліп, ренжітпей сұрақ қояды. Сонымен мына сыйлықтар қолымызға берді. Соған өте ризамын өз басыммен. Мен де ризамын. Ананас субтропикті және де тропикті өңірлерде өседі. Піскен ананасты 8-9 градус температурада 10-12 күнге дейін сақтауға болады. Температура 7 градустан төмен болса, ананас жемістері қарайып, су тартып кетеді. Ал 10 градустан жоғары болған жағдайда жеміс тез пісіп кетеді де дәмі түсі бұзылады. Ананастың құрамында қант, органикалық қышқылдар және хош иісті заттар. Сондай ақ дәруменнің 20 миллиграмм пайызы каротин бар. Ананасты жаңа піскен күйінде де, сондай ақ түрлі өңдеулерден өткізіп те, шырын, компот ретінде тамаққа пайдалануға болады. Ол үшін ананасты тілімдеп, немесе дөңгелектеп кеседі, кейде қант ұнтағын себеді. Дәл ертең осы уақытта біз сіздермен қайта қауышатын боламыз. Келесі эфирде жүздескенше сау болыңыздар.